Ақмола облысында соңғы 5 жыл ішінде 40 шақты ауыл әкімінің ісі тәртіптік кеңесте қаралған. Олардың арасында мас күйінде көлік жүргізгендер, қарамағындағыларды балағаттағандар, төбелескендер және өз мансабын асыра пайдалағандар да бар. Осындай өрескелдіктерге жол берген тәртіпсіз шенеуніктер қалай жазаланды? Тілшіміз Дамир Берглының бейнематериалында. Почему не сообщаешь, говорю? Я записал, что подготовлю, когда вы придете, чтобы сообщить сразу же. Может, я не приеду? Я тебе утром что сказал? А? Қарамағындағы қызметкерді жерден алып жерге салған Зеренді ауданына қарасты Садовый ауылы әкімінің бұл әрекеті қазір әлеуметтік желді есіп, халықтың наразылығын тудырып тұр. Оның мәселесі өткен аптада тәртіп кеңесте қаралу керек болған. Алайда ол ауруын сылтауратып келмей қалыпты. Дегенмен жиын мұнымен бітпейді. Себебі Бурабай ауылының әкімі қызметтік көлікті түнде мас күйінде тізгіндеген. Бұл істі кеңес мүшелері көпке созбай бірден шешім шығарды. Грубейшин нарушительского кодекса рекомендовать акиму Бурабайского района наложить амантай ауылғат бақтыбай жұрысқайны виде увольнения азайын должности. Енді аталған лауазымды тұлға қызметтен кетуі тиіс. Мемлекеттік қызмет істері департаментіндегілер шенеуніктер тарапынан жасалып жатқан мұндай бассыздықтар өкінішке орай жетерлік дейді. Мәселен, биыл Есіл ауданына қарасты Интернациональный ауылының әкімі де ауыл тұрғындарын балағаттаймын деп жұмысынан қуылды. Тілдеп қана қоймай, қол жұмсайтындар да бар. Мәселен, Қорғалжын ауданында ауыл әкімі 8 сынып оқушысын соққыға жығып, көпшіліктің ашуын тудырған болатын. Все рекомендации, выработанные советом по этике, они исполняются 100%. Тәртіптік кеңестің берген барлық ұсыныстары 100% орындалады. Яғни мемлекеттік қызмет этикасын өрескел бұзғандар міндетті түрде жазаланады. Ал жаза оның әрекетінің ауыр немесе жеңілдігіне қарай және мемлекеттік қызметтің бет-беделіне келтірген нұсқанына орай қолданылады. Мәселен, Жақсы ауданында құрылыс бөлімінің жетекшісі есірткі пайдаланып көлік тізгіндеген. Ол бірден жұмыстан қуылды. Ал Садовый ауылының әкіміне қатысты іс ол емделіп шыққан соң жалғасады. Жалпы соңғы 2,5 жылдың ішінде 60-тан астам мемлекеттік қызметкердің өрескел әрекеттері тәртіптік кеңесте қаралса, олардың 10 шақтысы әкімдердің ісі, ал қалғандарының басым бөлігі басшылық қызметтегі түрлі лауазымды тұлғаларға қатысты. Айта кетейік, тәртіптік кеңес жиыны 2 айда кемінде 1 рет болу керек. Ал Ақмола облысында ол осындай тәртіпсіздіктердің себебінен ай сайын өтеді. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, қорытынды жаңалықтар, Ақмола облысынан.